Еркек өз бойын қанша жасап жақсы жігіт болып көрінуге тырысқанмен, әйел көзі бәрібір оның ішкі әлемін айнадағыдай көріп отырады. Жұмыссыз еркек жүнжір. Әйел сүйкімді көрінген сайын зорая түседі, ал сүйікті еркек қашанда кіші көрінеді. Еркектерде ең жағымсыз қасиет ұсақ түйекшіл болу. Кішкентай адам барлық жағынан ұсақ. Ақылсыз еркек көп ақша тапса бұзылады. Әйел болмаса еркек есінен, еркек болмаса әйел ажарынан айрылады. Әйел 40-қа келгенше өңін бермесе қасиет, еркек 40-қа келгенше есі кірмесе қасірет. Істі талқылағыңыз келсе ер адамға, жүзеге асырғыңыз келсе әйел адамға барыңыз. Еркекті бұзатын екі құмарлық арақ пен әйел. Мейірімді еркек тойғанша тамақ жеп, бай болуды мақсат тұтпайды. Ол істі көп тындырады, бірақ аз сөйлейді. Жаман еркек жар қадірін білмес, жайсыз әйел ер қадірін білмес. Жалқау адам тер қадірін білмес, жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Еркек жүрген жерде шөлмек қалады. Әйел аузы сөйлесе, еркек аузы жоқ болады. Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірісі артық. Сұлулықты көрген кез келген еркек сүрінеді. Әйелі жаман еркектің жаман аты шығады. Еркек пен әйел бір арқанға байланған. Еркек үйдің иманы, әйел үйдің жиғаны. Әйел асқақтаса жылайды, еркек асқақтаса құлайды. Жақсы әйел жаман еркекті ер қылады, жаман еркек жақсы әйелді жер қылады. Алтын отпен, әйел алтынмен, еркек әйелмен сыналады. Еркектің жаманы қатынын жамандар, елдің жаманы батырын жамандар. Еркек дауысты әйелдің ісі болмас, қатын дауысты еркектің күші болмас. Әйел үйдің көркі, еркек түздің көркі. Жақсы әйел жаман еркекті түзетеді, жаман әйел жақсы еркекті жүдетеді. Қатынның қары күлегеш, еркектің қоры күлегеш. Алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық. Жаман ерден жайдағы жақсы, жаман қатыннан бойдағы жақсы. Асыл жар ердің сәулеті. Жақсы жұбай жарым бақыт. Аймауыттай ат мінсең жақын болар алысың. Адалынан жар сүйсең оңғарылар бар ісің. Бай күйігі етекте, бала күйігі жүректе. Бірінші әйел шекер, екінші әйел бекер. Сыланайын десем байдан қорқам, сыланбайын десем тоқалдан қорқам. Жаман еркек той бұзар, жаман әйел үй бұзар. Еркек түздің көркі, әйел үйдің көркі. Ер бас, қатын мойын. Жақсы әйел жаман еркекке біткен бақ. Жақсы жер алтын қоныс, алтын тақ. Ері әйелін сыйласа, ердің бақыт тапқаны. Ерін елі сыйласа, әйел бақыт тапқаны. Өз жарыңды жаттай күт, жат көрсінде түңілсін. Бір-біріңді қадір тұт. Жұрт үлгі алсын, үңілсін. Әйел жомарттық қылғанда, еркек не мәрттік қылғаны өлім. Ерлі қатын тату болса шырағы жанар, ерлі қатын араз болса өмірден көңілі қалар. Азған ер өлімнен де жиіркенішті. Ер қасиеті шыншылдығы, ез қасиеті күншілдігі.
Байлаулы бұзау мұңлы, қамаудағы ер мұңлы. Ер мен әйел тамақ жейтін қос таяқша секілді. Екеуі бірлескенде ғана отбасын бақытқа бөлейді. Ашық көңілді сауықшыл ел, жұрттың баласы да сауықшыл ел болмақ. Нағыз ер дүние мал деп дірілдемес болар. Әйелдер әрдайым ер азаматтарынан адалдықты күтеді. Жылағанда жұбанышы, құлағанда қуанышы болғанды қалайды. Ер пайдасы тиеді сасқан жерде, ес жаңылып етегін басқан жерде. Жаманға жазатайым ісін түссе, жабысып қала деген аспан жерге. Ақылсыз ердің тілі өз басының дұшпаны. Адамгершілік кімде болса, соны ер деп есепте. Ердің жүзін күйдіретін нәрсе тіл. Жұрт пайдасына таза жолмен тура бастайтын ер табысқа қазақ халқы соңынан ерер еді. Әділ биі болмаса, бірлігі кеткен ел ғаріп. Қадірін елі білмесе, қайраты туған ер ғаріп. Ойлай білген ер көзсіз батырдан көп артық. Оты сөнген ер жүрек қалар мұздап. Өмірлік сұрақтарға келгенде ер адам беріп, қатты болғанымен, өзінің әйеліне жұмсақ болу керек. Ел қамын жеген ер басшы, ердің жеңілгені, елдің жеңілгені. Пәтуасыз ер елге сор. Қазанат қамшы тигізбейді, азамат жоғын білгізбейді. Ел үшін туған ерлердің алды-арты дария кең болар. Ерден бағы жанбаған әйел ғаріп. Азамат жолы ар жолы. Адал болмай азаматпын демегін. Қиын сәтте тізгініңді босатпай, шапшаңда шебер қимылда. Жігіт болсаң жігеріңді жасытпа, қайратыңа қайтамын. Ары таза жігіттің жаны таза. Кедейлік ер жігітке намыс емес, жоқ болсаң досыңдағы таныс емес. Жігіттің жақсысы дұрыс сөзге тоқтай білген, басқаны сөзіне тоқтата білген. Жігітті жылы сөз ширатпайды, қатты сын ширатады. Ерлік елдің қасиеті, жүректілік жігіттің қасиеті. Қисық ағаш үй болмас, қыңыр жігіт би болмас.